Алматылык өрт сөндүрүүчүлөр бүгүн тагы Әбүгерге түштү. Талгар таш жолундагы курулуш материалдарын сататын дүкен менен койма өрткө оранды. Аумагы 700 шаршы метрди күлгө айналдырган тилсиз жау 4 бирдей техниканы да ала кеткен. Думанык шам аудандагы жеке секторду орнаткан койманын күлгө айналууна 1 саат жеткиликтүү болуптур. Таңгы 6:30'da тутанган өрт койма маңындагы ғимаратты да шарпыган. Көгерлердің айтуынша әуелі қатты жарылыс естілген. Артынша қою қара түтін аспанға көтеріліп, қоймадағы заттар жана бастаған. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Естеріңізге сала кетсек, Алматыдағы сауда орындарында болған соңғы өртке бір апта да өткен жоқ. 29 қазан күні Барахолка базарындағы Байсат сауда орталығы отқа оранған еді.